Су тасқыны кезінде қауіпті аумақтардан көшірілген азаматтарға тиісті жәрдем жасалуда. Түлігі мен мүлігінен айырылған Тобыл-Торғай тұрғындарына өзге өңірден де гуманитарлық көмек жіберіліп жатыр. Бұл сынақта жұмыла әрекеттенсек қана еңсереміз дейді қол үшін созғандарға қостанайлық атынан алғыс білдірген мешіт қызметкерлері. Көмекке мұқтаж адамдарға жәрдемдесіп, яғни тасқыннан зардап шеккен тұрғындарды азық-түлік, төсек-орынмен және киім-кешекпен қамтамасыз етуге басқа аймақ азаматтары да атсалысып жатыр. Атап айтсақ, Шымкент пен Астана және Ұлытаудан келген жүк көліктерін мешіт жамағаты күтіп алды. Аптаның қасиетті жұма күнінде бізге сонау Астана қаласының өкілдігінен арнайы үлкен бір жүк көлігі келіп жатыр. Оның себебі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бас мүфтиі төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлының тапсырмасының аясында осы Қостанай аймағында тасқын судан зардап шеккен отбасыларына мұқтаж жандарға көмек үшін келіп жатқан азық-түліктер, төсек-орындар, киім-кешектер Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде жақсы іске, тақуалыққа жәрдемші болыңдар демекші. Мінекей осындай қиындық іс жағдай туған кезде басқа облысында мұсылман бауырларымыз, басқа облыстағы өкілдіктерде сондай бір қамқорлық, жанашырлық танытып осындай сауапты іске ортақ болып жатқан жайы бар. Сондықтан осы іске мұрындық болған, ұйымдастырған, жәрдемші болған, демеуші болған барша азаматтарға, жамағаттарға Алла разы болсын. Жалпы жергілікті жамағат қайырымдылық іс-шараларынан шет қалмайды. Тасқын басталған тұста облыс орталығындағы 4 мешіттен 2,5 миллион теңге қаржы жиналып, Амангелді, Жангелдин аудандары мен Арқалық қаласына қажетті деген тұрмыстық бұйымдар жеткізілді. Мешіт жамағатымен қатар кәсіпорындар да өз жәрдемдерін ұсынған. Торғай жақтан басталды ғой, Арқалық, Торғай, Амангелді. Сол жаққа біз бірінші күн өзіміздің Қостанай облыстық өкілдігі ұйымдастыруымен 10 газель және де бір КамАЗ прицепімен көмек жіберген болатынбыз. Енді өзіміздің жағдайды, біздің жақта да су тасығаннан кейін қазір басқа облыстардан да келіп отыр, бірақ біз өзімізде Қостанайда судан зардап шеккендерге көмектесіп жатырмыз. 300 адамға көмектестік біз. Енді бірақ енді осы гуманитарлық көмек басқа облыстардан да келіп жатыр, соған біз қатты қуанудамыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қарағай басын шорағай шалды демесек те, қарғын су жалпақ жұртқа залалын тигізді. Әйтеуір жан шығыны жоқ, ал мал шығыны көп. Қиын қыстау уақытта тұтас ел болып еңсесі түскен қауымға қол ұшын созу ауызбіршіліктің белгісі. Күшіміздің тек бірлікте екенін естен шығармайық. Айдын Шайкенов, Дияр Ахметшин, Қостанай телеарнасы.